түркі инвестициялық қоры өз қызметін ресми түрде бастады. Қордың бастапқы капиталы 500 миллион ақш долларына жетті. Қор жұмысы инфрақұрылым, ауыл шаруашылығы, туризм, IT секілді түрлі саладағы бірлескен жобаларды қолдауға бағытталған. Ұйым президенті Бағдат Әміреев Казинформ агенттігіне қор туралы толығырақ баяндайды. Бағдат Құлтайұлы, қайырлы күн. Қайырлы күн. Инвестициялық қор құру бастамасын Қазақстан көтергені белгілі. Мұны өзге түркі елдері қалай қабылдады? Дұрыс айтасыз. Ортақ түркі инвестициялық қорының құрылуы ұсынысын ең бірінші Қазақстан айтқан. Оны басқа түркі елдері қолдады. Өйткені мына түркі әлемінің интеграциясы үшін, түркі әлемінің бірлігі үшін мұндай қаржылық, экономикалық құралдың қажеттілігі өте зор. Өздеріңіз білесіздер, түркі мемлекеттері Әзербайжан, Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменистан, Түркия, соңында Мажарстан, Венгрияда қосылды. Бұл елдер 2009 жылы түркі ұйымын құру жөнінде шешім қабылдады. Бұл ұйым 2009-да құрылып, түркі кеңесі деген атпен дүниеге келді. Бұл өте маңызды ұйым болды, өйткені Қазақстан өзіңіз білесіз, Қазақстан және басқа да Орта Азия елдері әлемнің барлық маңызды ұйымдарына мүше болған. Сол осы үлкен жаһандық интеграция мына аумағында бір нәрсе жетпей тұрғандай болған, ол түркі бауырлас, түркі мемлекеттерінің ұйымы. Сол ұйым құрылды. Бұл ұйым кейінірек түркі кеңесі, түркі мемлекеттерінің ұйымы деген атпен жаңарды. Жаңа мақсаттар қойылды. Толыққанды халықаралық ұйым болып, түркі әлемінің мүддесін қорғайтын ұйымға айналды. Бүгін әлемде танымал, ықпалы едәуір. Біздің мүше елдеріміз үшін өте маңызы зор ұйымға айналып отыр. Бұл ұйымның мақсаты түркі әлемінің бірлігіне жұмыс істеу, түркі әлемінің интеграциясын қамтамасыз ету. Өйткені біздің халықтарымыз, өздеріңіз білесіздер, бұл түркі мемлекеттерін бауырлас түркі халықтарына деген ықыласы, көңілі ерекше. Сол мақсатпен құрылған бұл ұйым өзінің мақсатын дұрыс атқарып жатыр деп есептеймін. Әрине, түркі бірлігін қамтамасыз ету, түркі интеграциясын жасау, ол экономикалық мазмұн болмай, толыққанды болмайды. Сондықтан біздің басшыларымыз түркі мемлекеттері арасында экономикалық қатынасты нығайту, біздің ортақ әлеуетімізді күшейту, біздің іс адамдарымызға қаржылай көмек беру үшін осы фондты құру жөнінде 2022-де Самарқанд саммитінде шешім қабылдады. Мені алғашқы президент, құрушы президент тағайындады. Өйткені әрине үкімет біздің адамдарымызға бірге жұмыс істеңдер деп барлық жағдай жасап отыр, бірақ қаржылай көмек бермей, әрине ол үлкен күшке айналамайды. Сондықтан бұл өте маңызды. Сондықтан бұл фонд 2 жыл ішінде біз барлық құрылтай құжаттарын дайындадық, барлық анау парламент басқа ратификация процесін бойынша барлық жұмыстарды атқардық, барлық нормативтік құжаттарды дайындадық. Үлкен жұмыс жасалды, өйткені жаңадан ұйым құру оңай емес. Жаңа өзіңіз айтқандай, 18 май күні ресми түрде бұл фонд іске кірісті деп айтуға болады. Мен басты мақсат түркі елдерінің арасындағы сауданы дамыту, экономикалық қатынасты дамыту, қаржылай ортақ проектілерді қаржыландыру. Ол бір. Екіншісі өте маңызды. Басқа елдерден, басқа аумақтардан біздің елдерге инвестиция тарту. Өйткені өзіңіз білесіздер, инвестиция тарту деген жұмыс ол оңай жұмыс емес. Бұл жерде көп тарапты жігер, күш керек. Соның бірі мынау басқа елдерде орналасқан, басқа аумақтарда орналасқан үлкен-үлкен
қаржы ұйымдарын тарту үшін әрине біз өзіміздің қолымызда бір мықты құрал болу керек. Басқа инвесторлар сенетін құрал болу керек. Сондықтан осы инвестициялық қор біздің елдеріміздің қолындағы шетелден басқа инвесторлар, миллиардтаған инвестор тарту үшін бір мықты құрал болады деген сенімдеміз. Осы фондтың мақсаты сол. Иә, бұған дейін Ислам даму банкі, араб елдерінің қоры секілді түрлі халықаралық қаржы ұйымдары қызығушылық танытқанын айтқан едіңіз. Бұл тағы да қандай ұйымдар бар және қай бағытта әріптестік орнатқысы келеді? Біз қазірдің өзінде көптеген халықаралық қаржы ұйымдарымен жұмыс істеп жатырмыз. Әрине, өзіміздің капиталымызбен біз көптеген проекттерді әрине қаржыландырамыз деген пландарымыз бар, бірақ бұл фонд тек қана проекттерді қаржыландыру үшін ғана құрылған қор емес, өйткені біздің елдерімізде әр мүше елдерімізде осы жеті елдің ішінде көптеген басқа қорлар жетіп жатыр, басқа банкілер жетіп жатыр проекттерді қаржыландыру үшін құрылған ондай көп механизмдер. Ал бұл фондтың ерекшелігі түрк әлемінің, түрк елдерінің ортақ қоры, ортақ мүддесіне жұмыс істейтін қоры. Бұның маңызы сол. Біз барлық әлемдегі қаржы ұйымдармен жұмыс істеп жатырмыз. Еуропа реконструкция және даму банкімен жұмыс істеп жатырмыз. Олар да көптеген бізге ұсыныс айтып жатыр, бірге қаржыландыру проектілері. Ислам даму банкісі кеше мына Астанада үлкен жиын болып өтті. Араб фондтары мен банкларының өздерінің биылғы жиын Астанада өткізді. Бұл үлкен Қазақстанға деген үлкен сенім. Олармен де біз жұмысты бастап отырмыз. Катар фондымен, Сауд даму фондымен, Кувейт даму фондымен, Абу-Даби даму фондымен. Оның бәрімен біз қазір қарым қатынасамыз. Кешеде біз келіссөздер өткіздік, бүгінде өткізіп жатырмыз. Оның үстіне Азия даму банкісімен, Пекиндегі Азия инфраструктура даму банкісімен, басқа да қаржы құрылдарымен тығыз қарым қатынастамыз. Болашақта көптеген ортақ проекттер жүзеге асады деген үміттеміз. Өйткені олардың әлеуеті өте зор. Мысалы, Катар фондының өзінде 400 миллиард, Кувейт фондының өзінде 600 миллиард доллар, Сауд фондының 900 миллиард, Абу-Даби фондында 1 триллионнан астам қаржы, үлкен қаржылар. Әрине, олар да бірге жұмыс істеуге өте қызығушылық танытып отыр. Яғни қордың капиталы бірнеше миллиард долларға жетеді деген болжамға, мұндай батыл болжамға негіз бар? Дұрыс айтасыз, өйткені бұл фонд сәтті жұмыс істеу үшін басқа сырттағы қаржы ұйымдарын ынталандыру үшін, олармен ауқымды проекттер жүзеге асу үшін әрине бұл фондтың өзінің капиталы өсу керек. Оны өсіру үшін біз жұмыс істеп жатырмыз, және біздің бір айқын бір өзіміздің жоспарларымыз бар. Біздің мемлекет басшыларымыз біз жоспарларымызды қолдап отыр. Жақын жылдары бұл қор 3 миллиардқа өседі деген жоспарларымыз бар. Сізді бүгін Экспо аумағындағы конференцияда көрдік таңертең. Бүгінде келіссөздерге қол жеткізе алдыңыздар ма? Мына Астана қаржы күні деген бір өте маңызды бұл іс-шара. Қазақстанның шақыруымен біз келіп отырмыз. Әрине, осы іс-шараның аумағында көптеген кездесулер өткізіп жатырмыз. Жаңағы айтып өткен кеше араб фондтарымен жұмыс істедік, бүгінде басқа Еуропа банкінің басшыларымен келіссөздер өткіздік. Бұл келіссөздер жалғаса береді. Тек қана бұл іс-шараның аясында емес, жалпы күнделікті біздің бір жұмысымыз. Мына Вашингтон әлем банкісінде бізге бірге жұмыс істеуге қызығушылығын білдіріп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының өзінде бірнеше ұйымдар бар. Қаржылай, көптеген программаларды қаржыландыратын біздің елім мүше елдерімізде. Олардың бәрі біздің фонд арқылы жұмыс істейді, өйткені біздің фонд жеті үкіметтің өкілдігін алып отырған фонд болғандықтан бізге сенім үлкен, зор. Бұл біз өзіміздің
партнерларымыздың сенімін ақтаймыз деген біз үміттеміз. Қордың жұмысының басталғанына 4 айға жуық уақыт болды. Бұл аралықта қанша инвестициялық жоба келіп түсті? Ең көп өтінім берген қай ел, қай салаларда? 18 майда біз бұл фонд жұмысты бастады деп айттық қой жаңа. Бірақ операциялық жұмысты осы мына сентябрьден осы сентябрьдің аяғында октябрьлерде бастаймыз деп отырмыз. Жобалар көп, олар келіп жатыр, бірақ оның бәрін қарау үшін әрине біздің менеджментімізді толық құруымыз керек. Сол менеджментімізді қазір құрып болдық деп айтуға болады. Өйткені жақсы мамандар керек, тәжірибелі мамандар керек. Оның бәрін біз қазір жинадық. Менеджментімізді толтырдық деп айтуға болады. Енді жаңағы келіп жатқан жобаларды қарауды енді бастаймыз. Өйткені бұл әр жобаның өзі біраз уақыт талап етеді, мысалы. Өзіңіз білесіз, әсіресе біздің әрине жаңа фонд болғандықтан біздің алғашқы проекттеріміз бәрі сәтті болса екен деген ниет бар. Жақсы жағынан көрсетсе екен өзіміздің жұмысымызды, қателеспесе екен деген әрине ондай ниет болғандықтан біз алғаш проекттерді әрине үлкен немен мұқиятпен қарап отырмыз. Иншалла осы жылдың аяғында біз көптеген проекттерді қаржыландыруды бастаймыз деген үміт бар. Белсенді елдер көзіңізге түспеді, иә? Қай елден көп түсіп жатқаны? Барлық біздің айтып кеткендей 6-7 мемлекетіміз бар, бәрінен келіп түсіп жатыр. Әрине ары қарай түседі. Одан да бұрын өйткені одан кейін әрине олар біледі, фондтың құрылған келіп жатыр, ұсыныстарын беріп жатыр, тілектерін айтып жатыр. Оның бәрін біз қарастырып жатырмыз. Бұл фонд жақсы бастама мен жұмысын бастайды деген үміттеміз. Мұнда әсіресе қазақстандық кәсіпкерлер мен кәсіпорындарға қандай кеңес бере аласыз, қай бағытта жобаларын ұсына алады? Жақсы сұрақ қойдыңыз. Әрине, бұл ортақ инвестициялық қор болғандықтан проектілерінде бір ортақ болғанын біз әрине қалаймыз. Өйткені әр проект 2-3 елге қызмет ететін проект болса деп деген біздің үмітіміз бар. Өйткені мысалы біздің мақсатымыз осы біз түркі мемлекеттерінің арасындағы ынтымақтастықты айту, интеграцияға жақындау деген сияқты мақсаттарымыз бар ғой. Оны іске асыру үшін әрине ортақ проекттер керек. Сондықтан біз сіздерге айтатынымыз, бір-бірлеріңізбен ортақ проекттер тапқандарыңыз дұрыс дейміз. Қазақстан мен Өзбекстан арасында, Қырғызстан мен Түркменстан арасында, Әзербайжан мен Түркия арасында деген сияқты ортақ проекттер болса, ол әрине біз үшін жақсы болар еді. Өйткені бір мерзімде бір 2-3 елдің мүддесіне сай проекттерді жүзеге асыруға болады. Бұл бір. Екіншіден әрине бастапқы жылдары біз орта және шағын бизнеске көңіл аударамыз. Өйткені бұл жерде жұмыс күшін көбейтуге ықпалы бар. Әрине мынау салық мәселелеріне де жақсы ықпалын тигізеді мынау орта шағын бизнес. Біздің үкіметтеріміздің де өтініштері бар. Әрине мына біздің адамдарымыз, біздің азаматтарымыз бір бірімен жақындасу үшін де бұл орта және шағын проектінің маңызы зор. Сондықтан біз бірінші алғашқы кезеңдерде бұл осы орта шағын проекттерді көбірек жүзеге асырамыз деген жоспарымыз бар. Соған да көңіл бөлсе дейміз біздің кәсіпкерлеріміз. Үшіншіден әрине қазір экономика саласы үлкен бір өзгерістерге ұшырады. Қазір мынау цифровизация, инновациялық алаңында көптеген проекттер жүзеге асып жатыр. Олар ол проекттердің көбісі мына аз күшпен, аз қаржымен көп нәтиже алып келетін проекттер. Ондай проекттерге де көңіл бөлген дұрыс. Жалпы біз енді экономикаға қызмет ететін проекттердің барлығын қарастырамыз, бірақ мына осы жаңағы атап өткен салаларға көңіл бөлсе біздің кәсіпкерлер, ол кәсіпкерлерге жақсы, бізге де жақсы болар. Одан кейін түркі
түркі әлеміне ортақ әліпби идеясы жөнінде де сұрағым келеді. Инвестициялық қор бұл жобаны қаржыландыру мүмкін бе? Жалпы бұл әліпби жөнінде ортақ пайым бар ма? Түркі инвестиция қоры әрине экономикалық салада жұмыс істейді. Қаржы саласында жұмыс істейді. Әлеуметтік салаларда жұмыс істейді, егер әрине ол ғылымға, технологияға байланысы болса. Денсаулық сақтау саласында, оқыту, ағарту салаларында да әрине біз біраз проекттерді жүзеге асырамыз деген ниеттеміз. Ал енді әліпбиге келетін болсақ, енді ол енді біздің күн тәртібімізде бұл мәселе жоқ. Ол мәселе мына түркі мемлекеттерінің ұйымының күн тәртібінде өте маңызды мәселе болып тұрған бұл мәселе. Оны әрине бұл мәселе түркі мемлекеттерінің ұйымының шеңберінде шешіледі деген үміттемін. Ал енді түркі инвестициялық қор ол қаржы механизм болғандықтан көптеген салалар, барлық салаларды қамту енді мүмкін емес енді. Тағы бір маңызды сала ол білім. Қор есебінен білім саласындағы гранттар артуы мүмкін бе? Ол болу әбден мүмкін. Өйткені оқу ағарту саласы ол ғылыммен тікелей байланысты. Ғылым дегеніміз өзі экономиканың дамытуға ықпалын тигізетін бір өте маңызды сала. Сондықтан бұл саланы біз міндетті түрде қаржыландырамыз. Әсіресе Орталық Азия елдерінде су мәселесі, трансшекаралық өзендер мәселесі бар. Аралды сақтап қалу, Алатаудың мұздықтарын сақтап қалу бағыттары бойынша инвестициялық қор қаржы бөлу мүмкін бе? Әбден мүмкін. Өйткені біріншіден бұл мәселелер ортақ мәселелер. Біздің түркі мемлекеттеріміз арасындағы ортақ мәселелер. Қазақстан мен Қырғызстан арасында, Өзбекстан мен Қырғызстан арасында кеше Қазақстанның денсаулық сақтау министрі бізге бір өтініш жасады. Арал мәселесі бойынша Өзбекстанмен бірігіп денсаулық сақтау саласындағы біраз мәселелерді қаржыландыру жайлы. Біз бұндай мәселелерді өте оң көзбен бұндай мәселеге қараймыз. Бұндай проектінің бәріне қатысамыз деген біздің жоспарларымыз бар. Соңғы сұрағым, қор жұмысының ашықтығын қалай қамтамасыз етесіздер? Бұл жерде ашық портал болуы мүмкін бе? Әрине, бүкіл біздің жұмысымыз ашық жария түрінде болады. Портал, біздің жұмысымыз порталымызда бар. Барлық біздің проектілеріміздің бәрі мынау онлайн режимде. Барлық біздің тұтынушыларымызға, кәсіпкерлерге, біздің үкімет мекемелеріміздің бәріне ашық. Яғни арнайы сайт болады, иә? Әрине. Басқа да қор жұмысын ашық ететін есеп беру жиындары өтетін шығар? Әрине, енді қор болғандықтан, мемлекетаралық қор болғандықтан, енді ол мемлекеттердің қаржылары ғой. Әрине, ол барлық бұл механизмдардың бәрі бар. Осы нотада сұхбатымызды аяқтаймыз. Бағдат Құлтайұлы, көп рахмет. Рахмет.